Алматы зообағындағы бірнеше жануарларға арналып жаңа апан салынып жатыр. Мамандар үйжайлар барынша шынайы болады дейді. Тіпті шетелге арнай әйнекте тапсырылған. Ал бұрынғы Верный обсерваториясы түпнұсқа күйінде жаңартылыпты. Тіпті үйді жылтатын ескі пеште қаз қалпында сақталған. Тақырыпты Өмір Әнуарбек тарқатсын. Алматы зообағында құрылыс жұмыстары қызу жүріп жатыр. Мұнда аюдың, қасқырдың және барыстың үйжайлары жаңадан салынуда. Енді аңдар кең әрі ыңғайлы жерде өмір сүрмек. Сонымен қатар келушілер жануарларды барлық жағынан көре алады. Зообақ өкілінің сөзінше апандар заман талабына сай салынуда. Бұл жерде әр жануарға жағдай жасалған, тіпті төлдейтін жерлеріне дейін қарастырылған. Үй-жайлар әлемдік стандартқа сай. Мұнда аңдарға қызмет көрсететін мамандардың қауіпсіздігіне баса назар аударылды. Мәселен, тамақ беретін кезде жануарлар сыртқа шығарылады. Олардың есіктері автоматты түрде ашылып жабылады. Яғни адаммен қарым-қатынас мүлдем болмайды. Құрылыс алаңының жалпы аумағы 13 000 шаршы метрді құрайды. Жобалау кезінде мамандар неміс тәжірибесін қолданған. Апандар темір тормен қоршалады. Оның биіктігі 3-5 метр болмақ. Сонымен қатар, әр үйжайда ауа температурасы бөлек бақыланады. Экспозицияларда ауа тазарту жүйесі де іске қосылған. Жоспар бойынша мұнда аю, қасқыр және барыстың апандары қарастырылған. Бұл жерде болашақта бар шүрет. Мұнда қазір құрылыс жұмыстары қызу жүріп жатыр. Мына тордың бетіне жасанды тастар орнатылады екен. Бұл барыстың өзін табиғатта жүргенде сезінуіне мүмкіндік береді. Жалпы аталған жануар көпшіліктің алдына шығуды ұнатпайды. Сондықтан мына аумақтың айналасы пиано деген тереземен қоршалады. Ол әйнектің ерекшелігі сол, адамдар жануарды көретте, ал аң оларды көрмейді. Сондықтан барыс осы жерде өзін еркін сезініп жүреді. Қасқыр мен аюдың апандары да барынша шынайы етіп салынбақ екен. Аңдардың арасын темір тор бөліп тұрады. Апандарының айналасына бүрінелер орнатылмақ. Сондай-ақ жуынатын орындар мен сарқырама да қарастырылған. Келушілер аңдарды үш жерден тамашалай алады. Аю мен қасқырдың үйжайлары ағашпен қапталады. Барынша және де бұл жерде навес обзорный площадкалар болады. Бронированным стекломен, он бронированным стекломен қапталады. Барлық жағдайлар істелінеді. Бұл жерде тротуарлар болады, бордюрлар болады, мафтар болады, малай артурный форма дейді. Экспозициялардың ішіне жасыл желек егіліп, ағаштар отырғызылады. Айналасына адамдардың ыңғайлылығы үшін абаттандыру жұмыстары да жүргізілмек. Зообақтағы құрылыс осы жылдың тамыз айында аяқталады деп жоспарлануда. Алматыдағы бұрынғы Верный обсерваториясын жаңарту жұмыстары аяқталды. Бұл ғимарат Алматыдағы алғашқы метеорологиялық станция болған. Яғни мамандар ауа райын осы жерде болжапты. Ғасырдан астам тарихы бар мына ғимаратты жаңарту кезінде құрылысшылар барлығын түпнұсқада сақтауға тырысқан. Есік терезелерінің өзін сол кездегі эскиз бойынша цехта арнайы дайындатыпты. Ал қабырғаларындағы ескірген сылақтың барлығын сүріп орнына жаңасын тартқан. Ал мына пешті сол бойында қалдыруды ұйғарған. Қазір заман талабына сай үйдің ішіне жылу батареялары жүргізіліп, тоқ тартылған. Тек ағаштан тұрғызылған тарихи нысан алдағы уақытта халық игілігіне берілмек. Қазір нақты қай бағытта пайдаланатыны шешілуде дейді мамандар. Ғимараттың ішкі көрінісінің эскиздік жобасы дайындалуда. Жалпы болашақта қандай бағытта жұмыс жасайтыны бойынша мәселе талқылануда. Негізгі бағыты жалпы мәдениет және туризм саласында және халықтың игілігіне жұмыс жасау бағытында болады. Тарихи нысан толығымен жаңарған. Алдағы уақытта ауласына жасыл желек егілмек. Құрылыс жұмыстары аяқталған соң сыртындағы қоршау алынып, үйге кіретін баспалдақ орнатылады. Өмір Әнуарбек, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.